Құрметті көрермендер, сіздермен бірге Раха Блоксия. Достар, біз бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, біз Игра в кальмараны үшінші бөлім жалғастыратын боламыз. Иә, достар, өте керемет. Сіздер лайк басып арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, өте керемет. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткізіп тастаймыз, ал біз видеомызды бастаймыз. Кеттік. Так, достар, ого, неприятность, адамдар келді. Так, қырыламыз, мә саған, мә саған, мә, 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 мә. Тұрыңдар. Мә, мә, мә саған, мә саған, мә саған. Мына сүйкімді құбыжықтар бар екен, қараңыздар. Ой, секірмейді сен, бауырым. Так, достар, мына Игра в кальмар өте қызық кетіп жатыр. Мына бір 300 теңге берген ба еще, жалмауыз, еще 45 монстр өлтіру керек маған. Мына қасыма келіп жарыла береді. Так, мә, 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 мә. Так, мыналар еще слишком көбейіп кетті, достар, қараңыздар. Мына жарылмау керек. Так, 32 болыпты, скоро бітемін. Мына жалмауыздарды өлтірейік. Ай, жалмауыз маған урон беріп кеткен ба еще. Артық қашпа менен. Мә саған, сен бір өзің қалдың. И мә, керемет, наконец-то зорға ұттым, достар. Так, и біз мына жерде Смотри, өткенбіз. Проход завали. Білем, сразу мынаған барамын и мынаны қосамын. Мынау не істеп тұр? Қолына не алған мынау? Так, мынаған шығамыз, достар. Қасында бір игрок бар, өте керемет. Қолына оружие алған, ақша алай ма, сатып алған ғой бұл. Араман. Ой, түсіп кетейін дегенше. Так, мынаны қосамыз. Аха, ауылда қалып қалдық, қараңыздар, достар. Фантастика, иә. И мынаны қосамыз. Алдыңғы бөлімде бұл жерден өткен, достар, мен. Так, мынаған секір деді маған, и біз видеоны осы жерден аяқтағанбыз, иә, видеоны осы жерден аяқтадым. Чекпоинт менде алынбапты ғой, кстати. Мынаны басайық. Ал кеттік, ал так, отты өшіреміз. Отты өшірдік. Так. Мына жерден абайлау керек, ыстық, ыстық, ыстық лавалардан. Так, мынаны өшіреміз и өшті, керемет. Аны үлгерем, иә, достар? Үлгерем, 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 үлгерем. Ай, хорош. Мынаны қосамыз енді. Так, достар, қалай ойлайсыздар, бүгін кіммен шайқасады екенмін? Кіммен шайқасам, достар? Интересно, қызық болып тұр маған. Контрольная точка. Мына бәленлерін. Так, ойбе, ана лава шашырап жатыр ғой. Так, қайда барам? Мхм. Значит, мынаған секіреміз. И мынаған. Так, төбеге атырады. Мен секіруім керекпін. Керемет, мына лестницаның үстіне шық деп тұр маған, достар. Так, и мына мен жетіп алатын боламыз. Кеттік. Ұзақ екен мына, достар, толатын, қараңыздаршы. До конца басу керек та бір жағынан. Так, керемет, лестница шығамыз. YouTube дейді, достар, YouTube. Опа, чекпоинт алынды, достар. Так, маған не береді екен мына жерден, қазір көрейікші. Мәссаған, мынау жаны көп екен. Карточка сұрап тұр. Так, не бересің маған, досым? 960 дейді. 1200, давай лучшынан алайық. Все, рахмет. О, анимация кетті. Мынау не, блин? Сюда! Эй, ырзасың ғой че-то бүгін. Гроб, гроб 3, гроб 4. Активируй этот механизм. Басып шығуым керек па мен? А, өзі басып жатыр екен. И хопля. Не болады? Мы отправили ящики в топку. Еге. Смотри, по трубкам пошла какая-то энергия. А, Беріп жатырмыз ба біз сонда? Ты можешь забрать ее себе! Не істеймін бұны? Вау, достар, маған бір нәрсе берді. Алайық та кеттік. Кеттік, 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 кеттік. Ай. Күш бере ма маған? Ал. Теперь у тебя есть суперсила. О, вау! Воспользуйся ей. Давай, давай, рахмет, менде суперсила бар, достар, қараңыздар. Да, басып көрейік кән. Ой, достар, бұны білеміз ғой. Бір нормаль, бір суперсила ма десем. 60 рет өлтіреді деген бір жаманы. Уроным күшейткем, қараңыздар, жақсы тез өлтіріп жатыр менде. Міне, білеміз, сындырайық. Мәссаған, бәрін өлтіруім керекпін мен. А, иә, ана жерде көрсетіп тұр екен. А, жалмауыз. Бері кел бері, сен қалдың ба? Фук, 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 тиге алмайсың. О, наконец-то. Не бәле? Мынау қолына кетті. Ты думал, я умер? You guessed wrong. Ой, мынау маған келеді. Қашын менде. Уф, қашып кеттік. Е, ана кім емес па? Игра в кальмардағы ана бала ғой. Может... А, қаш, қаш, қаш. Ей, ана жалмауыз істеп. Бәрін қашу, қашу керек, достар. Өте қызық болып жатыр. Так, кіреміз. А, ойбай, ойбай, ойбай. Е, босай. Босай. Өле, мен слишком тупить етіп қалдым. Үлгермей қалдым, достар. А, чекпоинт алынды да. Ей, қой. А, алынбаған. Неме жылқы ұқсап айқайлады анау? Естіңіздер ме, достар? Деді ғой. Жынды. Олай барамыз. Бұл жол точно үлгерем. Бәсе, үлгердім. Так, ей! Ей! Е, мынау. Қаш, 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 қаш. Е, тачка бар, менде тачка бар. Уф, үлгердім, құрсын. Ой, ой, вилка қалады мына жерге. Так, Йоу, мына давай сразимся. Я Давай, хочу давай, смело. получить адреналина. Адреналина хочешь? А я лайкосика хочу. Ей, мынау келе жатыр ғой. Е, шын. О, шын. Басың айналып қалды ма? Ей, мынау мықты екен. Так, достар, бұны өлтіру оңай емес, походу. Е, жалмауыз. Мә саған. Қандай удар екен көргенсің ба? А, деп қашып қаламыз. И неден ұрамыз? Ну, нормально, походу, қазір бүйтіп тұрамыз да, достар, қараңыз. Ей, жынды. Жылқы ұқсап айқайлап жатыр, естіп жатсыздар ма, достар? Так, бас айналып жатыр. И, жынды. Так, достар, бірдеңе қылып ұтамын мен, күтіңіздер осыны. Так. Ай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Есть! Ө, мына арам өлген жоқ. Я оказался круче тебя. Пора прощаться. Молодец. Фух, можно идти дальше. Ну и молодец, достар, көрдіңіздер ме, мына қыз қалай құтқарып қалды? Ну и вонь! Надо выбираться из этой канализации! Фу, и канализация мына сасып жатқан сияқты ғой жер шынымен де. Так. Не бәле мынау құрсын? X крестик плюс болып жатыр ғой мына, достар. Так, жасылды басамыз. Мен оны мында толкать етемін ба? Түсінікті. Ойбай, мына канализация сасып жатыр ғой кәдімгідей, достар. Так, хорошо, мына жерде бір нәрсе ашылды бізде. Секіреміз, секіреміз, контрольная точка келмей. Вау, мынаның ішінде не бар? Ой. Бірнәрсе қостым, достар. А, ары бетте екен ғой. Так, мынау не бәле осы, түсінбей тұрмын. Не мынау? Так, үстіне секір деді маған. Үстіне секіреміз. И шынымен де канализацияның ішіне түсіп кеттік. Так, X басамыз. Так, и лифт қосамыз. И мынаны қосамыз. Так, не болады? Төбеге көтеріліп жатыр, өте керемет. Так. Вау. Мен қайда келдім? Сәлем. Мәссаған. 700 дейді, мәссаған. Мынадан бірдеңе береді қазір. Ұрамыз, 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 ұрамыз. Даже мынаны бассақ болады. 63 ром депті. Не шығады екен, интересно ішінен. Ойбой, 400 мың, 500 берді дейді. Так, мынау не бәле? Карта. Не карта болсын? Түсінбедім вообще. Так, 1500-ге не істесек болады? О, мынаны көтерсек болады. И мынаны көтерсек болады. 600-ге все уж керек емес. Так, играть дейді. Вау, біз қай жерге келдік? Анимация басталды. Печеньки емес па, достар? Мынау. Какое-то маленькое у вас печенье. Скорей, вставай за миниган! За миниган? Пилимот па? О, пилимот мынау. Кәні пилимотпен атысып көрейік. Қай жерден атам мен өзі? А, мына жерден ба? Так, мен бірдеңе атып жатырмын. Қараңыздар, достар, печеньке атып жатырмын. Еще зомбилар. Так, печеньке бұздым. Зомбилар келіп жатыр маған. Так, мынаны атамыз. Мә, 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 мә. Ана домалақ кеткен. Шымақ қалады екен. Мында печенье слишком көп қой. А, бітпейтін печенькелер болған деген. Ой, еще мынау шықты ма не? Мә, бұл деген. Енді мынаны бұзамыз. Так, бастығына, достар, печеньенің бастығы. Үлгереміз, ә, достар, үлгереміз, үлгереміз. Так, соңғысы қалды, достар. Есть! Нет. Что же ты никак не проиграешь? Беги за мной! Қайда қашамыз? Сен басың түсіп кетпесе болды әйтеуір. Давай, давай, давай. Ол хорош. Так, давайте, достар, осы жерден аяқтайық үшінші бөлімді. Төртінші бөлімді күтіңіздер, достар, өте қызық болды. Біз печенькелердің бастықтарымен шайқастық, иә, достар, өте керемет болды. Лайк басып, арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, көп көп рахмет, сау болыңыздар.